Ai, bố mày gọi anh bắt sáng chưa? Болды айттым. Ал қазір мен оқушылар бүгін ала қалса, осы ОБТ-да қыста келген, қаңтар айында келген қателеспесем. Сол тестті бүгін бір нұсқасын талдаймыз, бәріміз бірге жабылып, сізге кішігірім пайдасы тиетін шығар ала қалса. Марафон ала қалса ертең басталады. Кімде-кім жазылмаған болса, соған жазылса болады, мына номерге немесе Instagram арқылы. Егер біздің YouTube каналға тіркелсеңіз, ол жерде де марафонға қатыспасаңыз да пайдалы ақпараттар ол жерден алып отырасыз. Енді өте көп видеолар бар, тегін сабақтар. Есепті талдағанбыз ол жерде деген сияқты. Жалпы мені танымайтын оқушылар болатын есімім Баймұрат болады. Химия пәнінен жалпы сабақ беремін. Осы уақытқа дейін 700-дей оқушылар мен мұғалімдерге сабақ беріп, қазіргі таңда жалпы біраз оқушылардың жалпы 90% оқушы мен айтқан мен тыңдап жүрген оқушылар болатын болса солардың бәрі грантқа түсіп қазір өзінің жаңа сүйікті мамандығында оқып жатқан жайлар бар. Ал онда бірінші есеп. Есепті бастайық. Яғни бұл нұсқа 12-де 26-шы нұсқа екен. 12-де 26-шы нұсқа. Сол қазір бәріміз бірге талдаймыз, жарай ма? 11-26 ма? 11-26 деген ғой. Енді химиялық реакцияның жылдамдығына әсер етпейтін факторлар. В. Аха. Ыдыстың ауданы. Енді заттардың табиғаты оған тікелей әсер етеді реакцияның жылдамдығына. Егер ол газ болатын болса, ол реакция жылдамырақ жүреді. Егер қатты болатын болсаңыз, көмірді алатын болсаңыздар, көмір жақсы жанама? Или газ жақсы жанама? Тез жанама дейді. Көмір ма? Тез жанатын. Реакцияны жылдам жанып кететін. Қайсысы? Газ ба, көмір ма? А, газ. Аха, заттың табиғаты ол газ. Бізде метан газы, этан, пропан, бутан газдары, олар бізде газ күйінде болады, агрегаттық күйлері. Табиғаты оларда газ күйінде. Ал көмірдің табиғаты ол қатты. Бірақ көмір бізге жылу көбірек береді газға қарағанда, иә? Өршіттік. Ыдыстың ауданы жалпы реакция жылдамына әсер етпейді деген. Енді өршіттік. Өршіттік деген ол жаңағы бізде не еді? Катализатор, иә? Катализатор. Катализатор дегеніміз жалпы өршіттік дегеніміз. Өршіттік дегеніміз не бізде? Өршіттік дегеніміз мынау. Қосылады. Аха, яғни мысалы мен қарапайым тілмен айтып кетейін мен сіздерге. Мысалы екі адам жаңа теулесе май. Қарсы шақтырап, бірақ өзі қатыспайды. А, вот, бір-біріне шағыстырады, бірақ өзі қатыспайтын адамды біз катализатор. Яғни реакцияға негізі қатысады ол процестің кезінде ше, бірақ реакцияның соңында сол күйінде шығады ол, жарай ма? Арасында қатысады, бірақ соңғы жағында реакцияның соңында сол күйінде шығады. Соны біз өршіттік деп атаймыз. Реакцияны жылдамдатады, бірақ өзі реакцияға қатыспайды. Концентрация дегеніміз жалпы бізде не? Заттардың жалпы бір заттың мөлшері, бір заттың мөлшерін көбейтетін болсақ, мысалы бір реакция жүріп жатыр, мысалы газ жанып жатыр да, газдың мөлшерін көбейте беретін болсақ, реакция не? Жылдамырақ жанады. Жылдамдық артады. Жылдамдық артады. Yeah. Көбірек болған сайын оның жануы да көбірек болады деген сияқты нәрсе ғой. Температура. Мысалы бір зат бар, оған температураны көтермесең де ол реакция жүре береді. Ал бір заттар бар, температураны төмендету керек деген сияқты. Немесе температураны жоғарылату керек деген сияқты. Яғни оң жаққа сол жаққа ығысу деген бар бізде жалпы марафонда қателеспесем 17-ші немесе 18-ші сабақ реакцияның жылдамдығына әсер ететін факторлар деген. Сол тақырыпқа келгенде бұл тақырыпты толығымен Аллаға ашып береміз, иә. Температураның әсері, концентрацияның әсері, көлемнің әсері деген жерлері болады. Сол кезде біз сол нәрсені қарайтын боламыз осы тақырыпта. Яғни ыдыстың ауданы бізге реакцияның жылдамдығына әсер етпейді екен. Келесі. Молекуласына сутектік байланыс үзілмейтін зат. Біз өткенде жаңа бірінші химияда 3 күн тегін сабақ өттік қой, сол кезде айтқанбыз, иә? Сутектік байланыс үзілмейтін зат дейді. Қандай? Метан ба? Метан ба? Фторсутек. Метан. Неге фторсутек түсетін ғой? Фторсутек байланыс қой? Аха. Метан ба? Метан түзілмейді. Неге десеңіздер, қараңыздар, фторсутек бізде электр терістігі жоғары ғой. Яғни мына минус зарядталған екінші бір молекула болатын болса, мына екеуінің арасында мына плюс зарядталған,
оң зарядталган сутек пен экинчи молекуладагы терс зарядталган фотордун арасындагы байланышты молекула аралык сутектик байланыш деп аташ керек. Метан бизде сутектик байланышка бармайды ол. Сирке кышкылы бизде айтканбыз өткөндө карбон кышкылдар молекула аралык сутектик байланыш менен байланышат деп. Молекула ишилиги, ха? Неге десеңиз, булай курулдук формуласын жазайык. Мына бизде терс зарядталган, мына бизде оң зарядталган. Бир молекуланын ичинде оң зарядталган сутек пен сол молекуланын ичиндеги терс зарядталган ненин оттектин арасындагы байланышты молекула ишилик сутектик байланыш деп. Ишилик бир молекуланын ичинде болуп жатır бул. Ал суу молекуласы ал молекула аралык сутектик байланышат. Мына метанол бизге айттык спирттер, э? Бизде СH этанол экен, C2H5OH. Ягъни булар мына экөө молекула аралык сутектик байланыш менен байланыша алады. Түшүнүктү болду ма? Сонда бизде В деген, э? Келеси. Шынынын формуласы дейт. Так. Е. Aha. Не болот? Энди шынны калай аламыз деп айтып кетейик силерге. Шынны калай аламыз? Бәрін бүтіп қосамыз, а? Aha. Бәрін нен қосамыз бәрін? Натрий оксиді. Жоқ, натрий оксиді емес. Бұл уже шынның формуласы, тікелей шынның формуласы. Мына Е деген жауап. Бул сурак сиздерге. Просто сиз анау бет алды жаттай бермеу керек да бул тесттерди ше. Жалпы шынымны калай алады? Кандай туздарды косот? Ол жерде кремний оксиди болот міндетті түрде. Мына кум. Оған коса тағы не косот? Тағы 3 сат косот. Натрий карбонат. Дұрыс па? Мына сиздерге сурак. Тестті былай жаттамай, жақсы ма? Тестті жаттайды. Сол тағырыпты ашады да, шыны деген тағырыпты ашасыңдар. 9 сыныпта ескі кітап бойынша. 9 сыныпта шыны деген тағырып бар. Немесе 10 сыныпта қателеспесем болмау керек 10 сыныпта. Ал, кім айтады шынының алуын? 9 сыныпта қарай. Шыны деген тағырып бар, сол шыны деген тағырыпты қарайсыз. Осы кітап оқымаған. Кітап оқымағанбыз? Енді кітап оқу керек болады сіздерге. 9 сынып дедіңіз ба? 9 сынып ескі кітабы. Сырты. Натрий силициум O3, кальций CO3, силициум O3. Натрий? Екі силициум O3. Аха. Қосылған кальций силициум O3. Ай, жоқ, дұрыс емес. Калий карбонаты? Аха. Калий карбонаты? Кальций карбонаты. Кальций карбонат деген зат туз бар. Сосын үшіншісі. Сонда бізге кремний оксиді керекен. Оксиді керекен бізге. Кальций карбонаты керекен. Әк керекен. Сосын үшінші өнім. Натрийге байланысты. Натрий карбонаты керекен. Осы үш өнім қосқан кезде сіздер шыны аласыздар. Жақсы ма? Сол нәрсені біліп алыңыздар енді. Шынының формуласын жаттап алсаңыздар, бірақ шынын қалай алу керек екенін жаттамастар, э? Ага. Келеси. Сонда бізге Е деген жауап, де? Галогендер өкілі емес. Галогендер дегеніміз не? Радон. Да, болады. Ага. Галогендер дегеніміз қай топтағы? 7-ші топта орналасқан. 7-ші топта орналасқан. Фтордан бастап, фтор, хлор, хром, остатқа дейін. Йод, остат. Осылар бізде не? Галогендер. Галогендер. Бізде галоген емес екен. Дұрыс па? Иә. Келесі сонда. Амин қышқылдардың өзара әрекет өсу нәтижесінде түзілетін байланыс. Қандай байланыс түзіледі? Сутектік па? Сутектік емес. Жоқ. Пептидтік. Пептидтік байланыс. Пептидтік байланыс қандай байланыс еді? Да. Органикалық химия 11-ші сынып ескі кітап бойынша. Амин қышқылдар деген тақырыпта жазсыздар. Аминдер. Амин қышқылдар болу керек. Аминдер мен аминдер. Қараңыздар. Амин қышқылдар мен аминдер деген тақырыпта. Енді ол пептидтік байланыс. Амин қышқылдар бір-бірімен реакцияға түседі. Мысалы.
Саш екі. С, О, О, Аш. Амин сірке қышқылы. Осыған қосастыр тағы да бір амин қышқылын. Су бөрінгенде. Аха. Нәтижесі. Түзілетін заттар, пептиктерде. Аха. Не түзілет? НH2, SH2, СО. НH2, SH2, СО, OH. Сонда мына бізде кептіктік байланыс екен. Плюс су түзіледі. Сонда қараңыздар, механизм былай жүреді. Мына жерде тұр ғой амин тобы. Осы амин тобыда бір сутекпен мына бізде су болып кетеді. Қалғанын жазасыздар. Кептіктік байланыс болып табылады. Енді қараңыздар, 11-ші сынып жаратылыстану бағытындағы кітапты ашасыздар. Именно осы амин қышқылдар деген тақырыпты қарайсыздар. Жақсы ма? Ең соңғы тақырып, анау бәрі біз біткен кезде біз айтамыз осы кезде. Аминдер деп, амин деп қол жаясыңдар, сол кезде мен батам берем, осын бітіреміз ғой. Аха, келесі. Ал, бейдет келесі. Полимерлер бұйымдар, полимер бұйымдары. Қасиеттер мен олардан жасалатын заттарды түріне, өндіруіне байланысты төрт типке бөлінеді. Қандай типке бөлінеді? В болады. Неге В? Конструкциялық пластиктер, эластомерлер. Дұрыс? Талшықтар. Жаттап алғанмын. Енді полимер дегеніміз полиэтиленді көргендеріңіз бар ма? Полиэтилен алған кезде ма? Жоқ, полиэтилен деген не зат екенін білесіздер ме? А, иә. Салафандар емес. О, салафандар, аха. Сосын полимерлер ме? Конструкциялық пластиктер деген сөз анау. Кішкентай кезде ойнағансыздар ма бүйтіп нелерді бір-бірін құрастырып, құрастырып. А, сол кезде қолданады. Эластомерлер деген неге біліп алу керек? Талшықтар деген неге, лактар деген неге біліп алсаңыздар, сізде полимерлер сол арқылы қолдануға болатынын білесіздер. Сонда сіздерге оқу керек екен полимерлер деген тақырыпты. Бұл ағай? Ау. Ағай. Ау. Айта ғой. Ағай деген ағай деп жоқ емес. Ұялып қалды ғой деп. Ұялмаңыз, біз ұялмаймыз. Кімдер айдана уже ұялмай спокойно отыр. Азот бойынша тығыздығы 1-ден 0,7-ге тең бола алкан формуласы. Кеше бір кеше ме қашан өттік қоспаларға азот бойынша тығыздығы 1-ден 0,7-ге тең алкан формуласы дейді. Не істейміз бұл жерде? Салыстырмалы тығыздық деген метан болады. Қайдан білдік оны? Көбейте сал. Нені көбейттіңіз? Ананы 14 жыл бір. Жоқ, азот десе, азот деген молекула күйінде жүреді. Соны біліңіз, жарай ма? Қаз. Қазір, аха. Сонда былай, салыстырмалы тығыздық деген бар бұл жерде. Д тең МР бірінші газ бөлінген МР екінші газ. Осы арқылы шығарасыздар, жарай ма? Бізге МР бірді табу керек, азот бойынша десе, мына жерге Н екі аласыздар. Аха. Эмер бірінші газды табу үшін қандай газ екен? Д-ді көбейтесіздер, эмер. Ау. Этан бағай. Сонда шығады. Этан бот. Аха. 28. Қанша болды деген этаныңыз? 30. 29 да 9, 30. Аха, жоқтаған кезде 30 болады. Сонда С2, H қанша? 5, 6. H 6. Осының эмері бізде қанша? 30-ға тең болды. Енді білмесеңіздер, мына жерде бәрі қараңыздар, алкандар. Алкандар бәрі, жарай ма? Білмесеңіздер, оны бүйтесіздер. Алкандардың формуласын жазасыздар, СН, H2N, плюс 2 деп. Тең деп аласыздар, 30 деп аласыздар. Аха. Көміртектің салыстырмалы алтының массасы 12 қосылған. 12N қосылған 2N қосылған 2 тең 30. Мына екеуін қоссаңыз 14 тең. Мына екіні мына жаққа өткізген кезде минус болып өтеді, иә? 14n тең 28. N-ді табу үшін 28-ді бөлесіздер 14-ке. N тең 2-ге тең болады. Сонда n-нің орнына 2 қоясыздар. Sn, S2, H4, 6, 8 болады екен. Сонда сіз осылай табасыздар.
Ана культурный болот да. Бир формула менен, чтобы сизде бирөөгө түшүндүргөн кезде де түшүндүрүү проблема болмой сизге. Жарай ма? Сонда бизде 6 экен мына жер кечиресиздер. Мына 6 болот. Мына этам болот сага. Түшүнүктү ма? Ага, келе сонда. Ал, чыгар койук. Ава боюнча тыгыздыгы 1.93'ге тең. Сикуалкан формуласы дейт. Сикуалкан формуласы CN H2N. Ауаның MR ауаны табасыздар, жарай ма? D бар сіздерде. 1.93. Е болады, е, е. MR ауа. Е? Ауаның MR қанша тең? 29'ға тең, е? 29'ға. 29'ға. 26'ға сөйлеген ба бұл? Белгисиз газ циклолкан э? Этилен. Я. Этилен. Е болот, е, е. Жок, а. Этилен. Циклолкандар кай жерден басталат, сонун айтсыңызчы. 29'ды көбөйтөбүз 1.93'ке. Канча болду? 56. 56 болду деген. Точно 56. 4H8. Aha, енді қараңыздар, мына E бола алмайды. Сиклу алкандар C3 H6-дан басталады. Ең бірінші өкіл ол сұйық түзбекті ғой. Иә. Yeah. Сонда бірінші өкілі циклопропан бұныңқа. Соны ескеріңіздер, жарай ма? Циклопропан. Сонда бізде қанша болды? 56, сол кезде формулаға жаңа қосыластар. NH2N тең 56 деп. Сол кезде 10 2N қосылған 2N тең 56, 14N тең 56, N'ді табу үшін 56-ны бөлесіздер 14-ке. Мерна 3 па, 4 па? 4. 4 екен. N тең 4-ке тең. Сонда N тең 4, H8 болды. A деген жауап дұрыс болсын. Дұрыс па? Келістіңдер ма? Иә, иә. Келіспесеңдер, оны айтыңдар. Келістік. Келіспей жатырмыз деп. Келесі? Аха. Келістік. Фенол броммен әрекеттескенде де 23-те 1 грамм 2,4,6 фенол түзілді дейді. Фенолдың массасы дейді. Фенол дегеніміз бізде C6H5OH. Иә, ароматты не? Көмірсек. Спирттер е бұлар. Спирттер деген тақырыптың соңғы жағында өтеміз бұл нәрсені. Осыған қосып мына жерлерде бәрінде не бар? CH бар. Соны ескеріңіздер. CH. Осыған қосыппыз біз бром 2. Бром суы десе бром 2, жарай ма? Онда әрекеттескен кезде мына OH болғандықтан мына бромның біреуі мынаған келеді, екіншісі мына жерге келеді, үшінші бром мынаған келеді, жарай ма? Алып тастайық. Сол нөмірлеген мына жерде көміртек бар екен. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Оқылай номерлесі. Бүгінде шығады бізде. OH, С бром, САШ, С бром, С бром, САШ, САШ, С бром, С бром, плюс H бром шығады. Неге мына сөйтекте шығып сен теңесіп болсаңыз, е? Наған үш қоямыз, наған үш қоямыз. Болды енді. Мына бізде мынаның массасы бар екен, мына ортасында несі бар, кальциосы бар. 33-те 1 грамм. 33-те 1. Мына қателеспесем 331 шығу керек. Себебі мынаның массасы дәл астына солай берілу керек. Есептей салыңдаршы. Бром 160, 160, 240, 240-қа 17-ні қосасыздар. Калькуляторға салсаңыздар. 331 болу керек мына. Бәрі емерін есептесің ғой. Мына біз ненің фенолдың массасын табуымыз керек екен. Фенол 94 пе еді бізде? Иә. Yeah. Аха, 94. Онда 9 да 4 шығады онда. 331 шығады екен. Аха, 33-те 1 көбейтілген 9 да 4 бөлеміз 331-ге. Мына екеуін қысқартып тастайық, 10 дан 1. Сол кезде 94-ті 10-ға бөлсеңіз 9 да 4. 94 болады ғой. Аха. 9 да 4 шығады. Иә. Yeah. Енді қараңыздар, сізге маңыздысы маңызды. Сізге егер берген кезде калькуляторында керек емес есептер береді негізі. ОБТ-ның кезінде ше. Сол нәрсені жаныңызға түйіп алыңыздар. Қысқартып, қысқартып жіберіңіз. Сізде чтобы сізде уақытыңызды кетірмес үшін. Жарай ма? Сонда Б деген жауап бізде дұрыс екен. Келесі.
Al. Мен қалай шығарамыз енді? Амында 3.7% көміртек. А, бұл андай ғой, қас. Бір компания спирттен қату. Андай формулалар. Ай, омега бөлінген айыр. Формуланы анықтаймыз. Так, Айдана калькуляторға кетті. Арай деген ғой. Енді бұл есепте не істейміз? Ай, қас, қас, қас. Аха. Мен жаза берейін, өздерің шығарып беріңдер. Саш, үш, уаш, Шамат ағай. Білмеймін енді, есептейік тұр, қалай қанша шығатын. Екі, үшеуіміз ба? Мына сутек болады, мына бізде оттек екен, мына бізде көміртек. Көміртектің массасы қалайша, мына сутектің массасы. Сутектің массасы және оттектің массасы қалайша. 51-де 6 бөлеміз 16-ға. Біріншісі қанша болды мына қатынас? 3:2. 3. 3:2. 3:225. Жоқ, 30-ды 7-ге бөлсең қанша болады? 12-ге бөлсең. 3.12. Үшін ұнды неке? Үш болады. Мынаны мынаға бөлген кезде. Иә, үш бөлді. Иә, үш бөлді мынаны неке қайта. 51-де 6-ны бөлесіздер 12. 16-ға. 16-ға. Үш бөлді мынаны неке. 3-те 2 екен. Ең кішісіне бөле саламыз, иә? Анда бүтін емес саны шығып тұр, сондықтан қайсы ең кіші соған бөле саламыз. Сол кезде не шығады бізде? 1. Бір бөлінген. Яғни 3.2-ні бөлесіздер 3.2-ге, 9-да 7-ні бөлесіздер 3.2-ге, 3.2-ні бөлесіздер 3.2-ге. Сонда бұлардың қатынасы 1, 3 па мына? 3, 1, 3, 1. Сонда мына көміртектен біреу екен, сутектен үшеу екен, оттектен біреу екен. Оттектен біреу. Аха, қандай. Енді бұндай бар ма бізде? Көп атомды спирт? CH. Екі еселейміз бұны, жарай ма? С2H6 деген бола ма? 42H5OH. Этилен. OH. Көп атомды спирт. Этанол, этанол. Спирт деген енді OH болады ғой. Этилен гликоль? Нет. Иә, этилен гликоль. Бола ма? Иә. Иә. Аха. Етілен гүл, енді қараңыздар, мына бізде бір-бір қатынасқа көп атомды спирт десе, OH саны екеуден көп болу керек, жарай ма бізде? Мына жерде CH2, CH2 болады. Енді бұндай кезде не істейсіздер? Мынандай болатын болса, бұны екі еселейсіңдер. Бұл кезде көміртектен екеу, сутектен алтау, оттектен екеу болу керек. Сонда бізде қанша? Мынаның емері қанша болады етілен гликольдің? 62 ма? Мынаның емерін табасыздар. Қанша болды? 62. 62. Бізде қараңыздар, сутек бойынша тығыздығы деп тұр, бізден сұрап жатыр. Сол кезде D тең 62-ні бөлесіз. 2-ге бөлесіз ба? Сол кезде 31 болады. 31. Түсіндіңіздер ме? Иә. Онда келесі кеттік онда. Ха, ал. Не дейді? Мынандай бір жүйе береді. Сол жағынан А болады. Химиялық тепе-теңдікке оңға қарай ығысады. Егер де оңға қарай ығыстыру үшін істеуіміз керек. Қысымды жоғарласа, қысым жоғарласа. Неге қысым? Температура жоғарласа. Жоқ.
Al siz jana kimdir bizni jigit söyleyip jatqan yer jigitimiz? Qanat. Qanat. Qısım, qısımdı joğarlatsa. Qısım. Qaneki. Ne üçin qısımdı joğarlatsa? Qanekingi durus. Joğarlasa köp joq. Az joqqa qısım tömen dese köp joq emas ba? Aha. Naqta. Naqta. Dese. Aga aytdı qısımda tömen desek bolad ma? Yok, oğun jak degen kay jak? Naq. Anau, jılı küzüp turgan jak bolsa kara jılsa. Önüm jak. Önüm jak. Solduktan. Kısımda jogarlatatın bolsan, kölüm azayatın jakka karay kısat. Mına jerde bir kölüm bar, mına jakta eki kölüm bar. Mına bayağı agregattık kölür gaz. Kısımda jogarlatsak bolat. Aha, kısımda jogarlatsak. Kısımda jogarlatatın sıkar anız. Menin üstüme bir zatı koyatın bolsa, ağırlatın bolsa. Kısım meni köveydi mi? Мысалы 100 кг затты қойып 200 кг мен не істеймін? Қарасам, бір қарасам кішірейіп кетеді мына жерде. Көлем не істеп жатыр? Иә. Азайып жатыр ғой. Мысалы, сіз анау газ баллонды көргенсіздер ме үйде? Иә. Газ баллонға газды қысып кіргізіп жібереді. Көлемі кішірейіп кетті. Ал егер оны қайта газдың басын ашып тастасаңдар, газ не істейді? Көлемін ұлғайтады қайтадан. Kısım azayken gizde kölüm ulgaya dekin, kısım tömendegen gizde, joğırlatken gizde. Kısım tömendegen. Kölüm azaya dekin, değil mi? Aha, sonda biz A degen joğabımız, durus egen. Gelesi. Bu endi jañağı kimyal tepe-teñdik äsir etken faktorlar bar, kimyal erekşen jıldamdığı deyin takırıp bar, fiz-kimya. Sol gizde, sol marafonda sol gizde, o takırıp toğıp süzülemiz, jene osuğan balansı birneşi esep çıkaramız. Gelesi. Егер шығымы 100% болса дейді, алюминий оттек жақтанда алынған алюминийдің массасы. Шығым 100%. Ой. Шығым 100% болса. Да болады, да. 28 деп болады. Алюминий 12, э? Мынаған 2 қоясыз, мынаған 3 қоясыз, мынаған 4 қоясыз. Мына 15 грамм екен. 4 көбейті 27. Алынған алюминий оксидінің массасы. 2 көбейтеміз 102. Ой, ой. 200. X тең болады. 15-ті көбейтесіздер 102 ме? 15-ті көбейтесіздер 204-ке бөлесіздер 27 54 108 ба? Иә, 108. Мына 108 болады. Мына 204 болады. Қанша болды? 28'de 3 шығады. 28'de 3. 3 екен. Дұрыс па? Дұрыс. Сонда мына Д деген жауап дұрыс екен онда. Келесі. Көмірді химиялық өңдеу әдістері дейді. Мен бірден айтып кетейін, бұл көмір деген тақырыпты қарайсыздар. Бұл жерде негізі. Так, пиролиз деген нәрсе бар. Пиролиз әдісі. 4-5 ағай. 2-4-5. Аха. Гидроген деп. 2-4-5 тауып аласың ба? С деген жауап. 2-4-5. 2-4-5. Оларды оқыңыздар. Жаңа пиролиз деген не екенін, газдандыру деген не екенін, гидрогендеу деген не екенін. Жаңа процестерді білу керек. Просто жаттай бермей, жарай ма? Иә. Жақсы. Ал электролиз үрдісі шығымы 65% болса, 1 тонна алюминий алу үшін жұмсалатын шикізаттың массасы. Бұл жер шикізатымыз қандай шикізат? Алюминий оксиді. Алюминий оксидін электролиз дейміз. Ай, өзім шығарай. Аха. Бізде 10-ақ минут уақыт қалды, ғой. Да, 7 минут ғой. Маған бізге 3 қоямыз, мынаған 4 қоямыз, мынаған 2 қоямыз, е? 2 қоямыз. Енді қараған, 1 тонна алюминий деді, мына бірден шығымын тауып алыңыздар, жақсы ма? 1 тоннаны көбейтесіздер 100%-ға, бөлесіздер 65%-ға. Қанша шығады екен? 165-ке бөлесеңіздер? 0.15. Бір бүтін 50-38 грамм.
тонна екен. Ол бізде мына алюминийдің шекесіне қойып қойсыздар. Асты бізде 4 көбейтілген қанша? 27 x 2 көбейтеміз 102. Көбейтеміз 2.9 шығады. 204 ке бөлеміз 108 мен 2.9 шығады екен. Бұл жауап. 2.9. Егер мына жерде түсінбей жатқан оқушылар болатын болса, мына көбейттік, мынаған бөлдік. Мынаны табу үшін бізге пропорционалдық деген бар математикада. Егер оны үйретіп оқытып шығар енді. Иә. Келесі. Ал мынаны жылдам шығарып тастаңыздар. 204. Көлем табу үшін несеміз? Масса табу үшін деген ғой. Масса табу үшін көлемді тығыздыққа көбейтеміз. Көлемді тығыздыққа, яғни жүректің формуласын білетін шығарсыздар, иә? Масса бөлігі көлем. 4250 ағай. Аха. Жүрек формуласы деген мына. Мынаны бүйтіп қоссаңыз, сердце шығады. Сондықтан оның жүрек формуласы. Мынаны сіздерге. Ро көбейтеміз көлемге. 5 көлемі 0.85 граммды көбейтем. Мына литр жарай ма? Оны миллилитрге айналдырасыздар. 5000 миллилитр. 5000 миллилитрге көбейтесіңдер. Сол кезде сізден 4000 қанша шығады екен? 4250. Ха? Келесі. Мына жүрек формуласы жаттауыңдар керек болады, жарай ма? Ерітінділер деген тақырыпқа келген кезде қатты маңызды да есептер болады. Ал енді мынаны оңайтасын үйрете салайын қазір сізге. Екінші қазір бөлімінде келген кезде тағы да үйретемін. Мынаны бүйтесіздер енді бәрін жағасыздар. Енді қалған өзі мынаны е деген жауап дұрыс па жерде ше? Неге екенін айтып берейін, иә? Кеңестіретін болсақ мынаған 2 қоямыз, мынаған 4 қоямыз, мынаған 2 қоямыз, мынаған 5 қоямыз. Енді қараңыздар, мынаның бәрін 1-ге, 2-ге қысқартыңыздар бірінші. 2-ге қысқартсаңыз мына 1 болады, мынаны 2-ге қойсаңыз 2 болады, мынаған 2 болса 2.5 болады, мынаның 2-сі 1 болады. Енді қараңыздар, бізде мына 0.5 көлем екен. Мынамыз бізде 1.25 литр екен. Суымыз бізде 1 литр екен, суымыз 0.5 екен. Енді бұны тағы да 2-ге қысқартсаңыз, мына 0.5 болады, мына 1 болады, мына 1.25 литр болады, мына 0.5 литр болады. Енді ең оңай тәсілдердің бірі енді. Егер одан да басқа тәсіл білемін десеңіз, бұны кішкентай ойланып көріңіз, жарай ма? Бұдан басқа тәсілі бар, бірақ осылай есептеген сізге ыңғайлырақ болады. Бұны қарайсыздар, 16-шы есепті тағы да бір қарап көріңіздер өздеріңіз, жарай ма? Жарайды. Жақсы. Келесі. Ал. 2 минут уақытыңыз қалды. Бізде не? Бізде қышқылы. Оған қосамыз хлор екіні. Сол кезде бізде мына жерде бір сутектің орнын мына сутек хлор басады. Хлор кет басады. Сол кезде хлор SH2 SOH болады. SOH. Д жауабы бола ма? Д жауабы. Аха. Сосын осыған хлор осыған қосамыз аммиакты. Сол кезде мына бар ғой, мына хлорды мына жерде бір сутек алып кетеді өзімен. Бізде NH2, SH2, SOH. Плюс не шығады? H хлор шығады. Мына бізде Y затымыз аммиак екен, X-іміз бізде хлор екен. Хлор екен. Келесі. Күкірт қышқылының массалық үлесі 12% болатын дейді. Осылай. Енді бұл не табамыз? Көлем бар екен. Массасын таба саламыз ғой бізге. Массасын табу үшін қандай формула бар еді бізде? Енді мынандай формула бар масса табу үшін. Масса тең омега көбейтеміз ро көбейтілген көлем бөлінген 100% деген. 100. 100% деген. Аха. Екі формуланы қосыңыз ол, жарай ма? Аха. Сонда бізде
12. Aha, 12 көбейтөмүз. 1.07 көбейтөмүз 300. Беремиз 100ге. Мына кыскартпастаңдар. Ажа болот. Ажа болот. 38. 38. 38 52 болот. Сонда А деген жооп турса экен бул жерде.